Сондай ақ бүгін Астанадағы Барыс мұз айдыны сарайында мәңгілік ел театрландырылған концерт өтеді. Онда соңғы дайындық шаралар қазір жүріп жатыр. Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған концертке 2500-нан аса адам қатысады. Астана қаласының барлық өнер ошақтарының әртістері тартылған. Сондай ақ Алматыдан арнайы келген өнерпаздар бар. 7 бөлімнен тұратын мерекелік қойылымдар көшпенді халқымыздың басынан кешкен күндерін бейнелейді. Бір ғана хан көтеру қойылымына 200 адам қатыспақ. Ал Құрманғазының Сарыарқа күйін бір мезетте 500 домбырашы орындайды. Мерекелік концертке президент Нұрсұлтан Назарбаев қатысады деп күтілуде. Халқымыз үшін өте маңызды, өте керек мереке. Үлкен дайындықпен бірнеше әртістер, көптеген әртістер қатысып жатыр. Баршаңызды осы мерекемен құттықтаймын. Аспанымыз ашық болсын, еліміз бақытты болсын, тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын.